Ал Австралияда мыңдаған адам биліктің акулаларды жаппай қыру туралы шешіміне қарсы наразылық шеруіне шықты. Олар су мақұлықтарына шүйлікпей өз еркіне жіберу талап етіп отыр. Ал биліктің бұндай қадамға баруына соңғы кезде жыртқыштың адамға шабуылы үдеп кеткен себеп болған. Сондықтан бізге акула емес, адамның өмірі маңызды дейді ресми өкілдер. Бұған қарамастан қазір Перт қаласындағы жағалауға 6000-дай адам жиналды. Олардың айтуынша, мұндай қатыгез шешім заңға қайшы, табиғат анаға тағылық таныту болмақ. Біз серферлерміз, біз жағалауда демалып жатқан халықпыз, біз суға сүңгуді ұнатамыз, біз жағалауды да мұхитты да жақсы көреміз. Біз барлық қауіп-қатерлер жайлы білеміз, акулаларды өз еркіне жіберіңіздер.